Сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін біз 3-ші сынып 9-шы сабақты өтеміз. 3 таңбалы сандардың моделі, сандар тізбегі. Бүгінгі сабақта 3 таңбалы сандарды оқуды, жазуды және салыстыруды үйренетін боламыз. Бірінші тапсырма, әр қораптан кез келген санды таңдап 3 таңбалы сандар құрастыр. Оларды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз. Енді бұл жерде бізде жүздіктер бірінші қорапта, келесі ондықтар, келесі бірліктер. Бұл жерде жүздіктерден 3 санын, ондықтардан 8-ді және бірліктерден 6-ны таңдап алатын болсақ, бізде 386 саны келіп шығады. Бұл жерде бізде 3 ондық, 3 жүздік, 8 ондық және 6 бірлік сандары бар. Бұл бізде разрядтық қосылғыштарда 300 қосу 80 қосу 6 саны болады. Келесі 571 саны. Бұл жерде 5 жүздік, яғни 500 саны қосу 70 қосу 1. 7 ондық, 1 бірлік. Келесі 602 санында 600 қосу 2, яғни бұл жерде ондық саны жоқ бізде. Келесі ондық 0-ге тең болып тұр бұл жерде. Енді келесінде 710 санында 700 қосу 10 саны. Бұл разрядтық қосылғыштың қосындысы түрінде жазылған, ал айтатын болсақ 700-дік 1 ондық болады. Келесі 988 саны. Бұл жерде 900 саны қосу 80 қосу 8. Яғни 900-дік 8 ондық 8 бірлік бар. Келесі тапсырмада баған түрінде амалдың қалай есептелгенін қарастыр, қосу және азайту алгоритмін түсіндір. Бұл жерде бірінші біз бірліктерді бірліктерге қосамыз, ондықтарды ондыққа қосамыз, яғни мысалы 432 саны, осыған қосамыз 245. Енді әр қайсының өз астарына жазамыз. 2 бізде бірлік, 5 бірлік. Бірліктерді бірліктерге қосамыз, яғни 2-ні 5-ке қосамыз, 7 ондықты ондыққа қосамыз, 3-ті 4-ке қоссақ 7. Келесі жүздіктерді қосамыз, 4-ті 2-ге қосамыз, сонда 6-ға тең болады. Сонда мәні 677-ге тең болады. Енді азайтқан кезде де, мысалы 677-ден азайтамыз 432 санын. Бұл жерде бірліктерден бірліктерді азайтамын. 7-ден 2-ні азайтамыз 5, 7-ден 3-ті азайтамыз 4 ондықтарда, жүздіктерде 6-дан 4-ті азайтсақ 245 санына тең болады. Енді келесі тапсырма түсіндіре отырып есепте, тексеру жүргіз. Бірінші 123-ке қосамыз 450 санын, бірліктерді бірліктерге, ондықтарды ондыққа, жүздікті жүздікті қосамыз, сонда 573 санына тең болады. Енді бұл жерде тексеретін болсақ, қосу амалын тексереміз. Қосуды азайту амалы арқылы тексереміз. Сонда 573 саны шықты бізде, азайту 450 санынан. Сонда 3, 2, 1. Мына жердегі 123 саны шықты бізде. Енді келесі азайту амалын орындаймыз және тексереміз. 753 саны шықты, оған қосамыз, яғни азайтуды қосу амалы арқылы тексереміз. 234 санына қосамыз. Сонда 7, 8, 9, 987 санымыз шықты. Келесі 633 шықты мәні есептеген кезде. Азайту болғандықтан оны қосу амалы арқылы тексереміз. 45, 8, 3-ке 4-ті қосамыз 7, 6, 678 санымыз шықты міне. Келесі қосу амалымен шығарғанда 629 саны шықты, оны азайту амалы арқылы тексереміз. 162, 9-дан 2-ні азайтамыз 7, мына жерде бір сан алып береміз, 12 болады сонда мына жерде, ал мына жерде бір санға кемейді, сонда 5-ке тең болып тұр. 12-ні 6-дан азайтсақ 6, 5-тен 4-ті азайтамыз 1, 167. Келесі енді келесінде қосу амалын орындайтын болсақ 565 санына тең болды.
оны азайту амалы арқылы тексереміз. 287. Енді 15-тен 7-ні азайтамыз. 8. Мына жерде бізде 15 саны қалды. 15-тен енді 8-ді азайтамыз. 7 болады, 7. Енді мына жерде бізде 4 саны қалды. 4-тен 2-ні азайтсақ, 278 санымыз шықты міне. Енді келесілерінде дәл осылай тексеріп шығамыз. Енді келесінде 921 азайту 555. 6. Мына жерде 1 қалды. Ал мына жерде 8 қалды, 11. 11-ден 5-ті азайтсақ, 6. Мына жерде 8-ден 5-ті азайтсақ, 366. Енді келесі 366 санымыз шықты. Келесінде 822 саны шыққан. Енді оны азайтумен тексереміз. 47, 5. Мына жерде 11 саны қалды, ал мына жерде 7 қалды. 11-ден 4-ті азайтамыз, 7. 7-ден 3-ті азайтсақ, 4. 475 саны шықты. Келесі 169. Азайту. Бұл жерде енді қосу амалымен тексереміз. 6, 15, бірі ойда. 6-ға 4, 10, 11, бірі ойда. 4 болады, 5 болады. 515 саны. Мына жердегі санымыз шықты. Келесі 898 азайту 376. Сонда 2, 5, 522. Келесі 458-ге қосамыз 231-ді. 9, 8, 6, 689 санымыз шықты. Келесін тексереміз. 144 қосу 201, 5, 4, 3. 345 саны. Келесі 308 қосу 679 саны. Бұл жерде 17, бірі ойда. 8, жерде 9. 987 санымыз шықты. Осылайша тексерсек болады, яғни қосуды азайту мен азайтуды қосу амалымен тексереміз. Енді келесі тапсырмада тура теңдік шығатындай бос орындарға 3 таңбалы сандарды жаз дейді. Бірінші 1000 шығу керек, екіншісі 800 шығу керек. Бізде 1000 шығу үшін 400, 350, 250 сандарын қойған кезде 1000 шығады. Сондай-ақ 380, 420 және 200 сандарында 1000 шығады. Келесі 800 саны шығу үшін 270-ге қосамыз 430-ды, қосамыз 100-ді, 800-ге тең. Келесі 150-ге 350-ді қосамыз 300-ді, сонда 800-ге тең болады. Енді келесінде шамаларды қосу немесе азайту үшін алдымен оларды бірдей өлшем бірліктеріне түрлендіріп ал, содан кейін есептеуді орында. Яғни метр, дециметр болатын болса, екеуі еш қашан қосылмайды. Сантиметр, дециметр болып тұр, әр түрлі өлшем бірліктерімен көрсетілген. Осыны бірдей өлшем бірліктеріне келтіріп аламыз. Яғни бірдейге келтіру үшін бізде ең кіші өлшем бірлігі қайсымен тұр, соған келтіріп алсақ ыңғайлы болады. Енді келесі тапсырмада бізде есепте депті. 2 метр 34 сантиметр, 2 метр 34 сантиметр, қосу 5 метр 11 сантиметр. Енді бірдей өлшем бірлігіне келтіреміз. 1 метрда бізде 100 сантиметр бар. 100 сантиметр бар, сонда 2 метріміз 200 сантиметр болады. Оған 34-ті қосамыз, сонда 234 сантиметрға тең болады. Осыған қосамыз 511 сантиметрді. Бұл тең болады. Енді есептейміз. 234-ке жерге есептейік. 234-ке қосамыз 511 санын. Сонда 5, 4, 7. 745 сантиметрға тең болды. 145 сантиметр болады. Енді келесі 2 метр 3 дециметр 4
сантиметр қосу 1 метр 4 дециметр 4 сантиметр. Енді бұл жерде бізде 1 дециметрда 10 сантиметр бар. Сондай 2 метріміз сантиметрға 200 болады, ал 3 дециметріміз сантиметрда 30 сантиметрді береді. Оған қосамыз 4 сантиметрді, сонда 234 сантиметр болады екен. Қосу 1 метріміз 100 сантиметр жүздікте, келесі 4 дециметріміз 10-дықта 40 болады. Оған 4-ті қосамыз 144 сантиметрға тең болады. Енді қосамыз 234 қосу 144. Сонда 8, 7, 3. 378 сантиметрға тең болады. Енді келесі 45 дециметр қосу 3 метр 3 сантиметр тең болады. 45 дециметр дегеніміз 450 сантиметр. 3 метріміз 300, оған 3-ті қоссақ 303 сантиметр болады. Бұл тең болады. Енді 450-ге қосамыз 303-ті. Сонда 3, 5, 7. 753 сантиметрға тең. Келесі 3 метр 5 дециметр 9 сантиметр. Азайту 1 метр 4 дециметр 4 сантиметр тең болады. 359 сантиметр. Азайту 144 сантиметр тең болады. Енді азайтатын болсақ 359-дан 144-ті азайтамыз. 5, 1, 2, 215-ке тең болды. 215 сантиметр болады. Келесі 67 дециметр 5 сантиметр. Азайту 3 метр 2 сантиметр тең болады. 675 сантиметр. Азайту 3 метріміз 300, 2 сантиметрді қоссақ 302 сантиметр тең. Енді келесін жазып алайық. 6 метр 9 дециметр 7 сантиметр. Азайту 2 метр 45 сантиметр тең болады. 697 сантиметр. Азайту 245 сантиметр тең. Енді тең болады. 675-тен мына жерге жазайын. 675 азайту 302 3 7 3 373 сантиметр болды. Келесі 697 азайту 245 2 5 4 452 сантиметрға тең болды. Осылайша барлық өлшем бірліктерді бірдей өлшем бірліктеріне келтіріп аламыз. Яғни біз барлығын сантиметрға келтіріп алдық. Осылайша есептейміз. Енді келесі тапсырма есепті шығар. Бірінші төбенің биіктігі 245 метр. Екінші төбенің биіктігі одан 136 метрге биік. Үшінші төбе екінші төбеден 172 метрге биік. Үшінші төбенің биіктігін тап дейді. Бізде тек қана бірінші төбенің биіктігі белгілі. 245 метрға тең деп тұр. Енді екінші төбе осыған қарағанда 136 метрға биік. Демек, биік болса бізде бірінші төбе 245 метр. Екіншісі одан да биік.
Өйткені мына жерде 245 осы жерде болатын болса, демек ол 136 метрға тағы биік екен. Демек қосамыз, 245-ке 136-ны қосамыз, сонда 381 метр. 381 метрға тең болады екен екінші төбе. Енді үшінші төбе 172 метр биік деп тұр. Яғни бұл екіншісіне қарағанда. Демек, мына жерде бізде 381 метр деп айттық. Екінші төбе осы жерге дейін болса, тағы бізде 172 метрға биік екен. Енді барлығын табу үшін 381-ге 172 метрді қосамыз. Сонда үшінші төбеміздің биіктігі шығады. 553 метрға тең болады. Бұл үшінші төбе. Жауабы үшінші төбенің биіктігі 553 метрға тең болады. Енді келесі тапсырмада баған түрінде есепте бірінші 458-ге қосамыз 167-ні 625-ке тең болады. 275-ке 146-ны қосамыз 421-ге тең болады. Келесі 277, яғни оны біз алдыңғы есептерде түсіндіріп өттік. Бірліктен бірлікті азайтамыз, ондықтан ондықты, жүздіктен жүздікті азайтамыз. Келесі 468, келесінде 172, 831, 214, келесі 79, 369-ға тең болады мәндері. Келесі тапсырма, егер оқушы өрнектердің мәнін амалдар бойынша есептеген болса, онда оның қандай өрнектің мәнін тапқанын анықта деп тұр. Бірінші амалда 24-ті 6-ға бөлеміз, сонда 4-ке тең болады деп тұр. 320-ны қосамыз 4-ке, демек 320 қосу жақша ішінде 24 бөлі 6 десек болады. Сонда 320 қосу 4, бұл дегеніміз 324 санына тең болады. Келесі, бірінші амал, 4-ті 5-ке көбейтеміз, 20-ға тең, 3-ті 9-ға көбейтеміз, 27-ге тең болады. Енді 20-ға 27-ні қосамыз, 47-ге тең болады. Сонда 4 көбейту 5, қосу 3 көбейту 9 болады екен. Келесі, 22-ге 18-ді қосамыз, 40-қа тең болады. 40-ті 8-ге бөлеміз 5, 5-ке 123-ті қосамыз 128 болады. Яғни біздің амалымыз 22 қосу 18 бөлу 8 қосу 123 деген екен. Ал біріншісі 320 қосу 24 бөлу 6 болады. Келесі тапсырма, саяхатшы таудағы барлық соқпақ жолмен жүріп өтті. Егер бір жолмен екі қайтара жүрмеген болса, онда ол барлығы қанша метр жол жүргенін анықта. Енді бірінші бізде 98 метр, 150 метр, 160 метр, 210 метр, 102, 170 метр. Осы бізде соқпақ жолдар, барлығы. Осы жолдардың барлығымен жүріп өтті деп тұр. Енді осыларды қосып шығамыз, яғни бізде барлығы бірдей өлшем бірлігінде тұр. Енді тең 98-ге 170-ті қосамыз бірінші. 98 қосу 170. 8, 16, 2, 268 болды. Енді 268-ге қосамыз 102-ні, 0, бірі ойда, 7, 3. 370. 370-ге қосамыз 160-ті қосамыз. 0, 3, бірі ойда, 4, 5 болады. Енді келесі 150. 530-ға 150-ді қосамыз, болады 0, 8, 6, 680 метр. Енді 210-ді қосамыз. 210 метрді қоссақ, бізде 0, 9, 8. Демек 890 метр жолды жүріп өткен екен барлығы.
Сонымен бүгінгі біздің сабағымыз бітті. Сау болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Күнделікті тапсырмаларды бірге орындайық. Егер сұрақтарыңыз болса, сообществоға комментарийға жазсаңыздар, міндетті түрде жауап беріп өтемін.